Мына тұзды аламыз да былай, құрметті ағайындар, қараңыздар. Бүйтіп қолымызға жинап аламыз да былай. Енді бұл тұз ғой енді, табиғи тұз. Аламыз да тадам, күрішімізге қосып тамағымызды істей берсек болады. Заодно эконом екен. Қалжың, әрине. Просто мынаған жыны келіп тұр да, жыны келіп тұр. Тұз кетпей жатыр. Енді антисоль болмады. Оны өздеріңіз көрдіңіздер. Это не вариант. Так, міне, жігіттер істеп жатыр. Как положено. Лазермен. Теплый пол басталды. Так, мына жақта бізде, міне, ағалар істеп жатыр. Мына бізде коллектор ғой, аға, иә? Иә. Әне, пожалуйста. Теплый полды қазір мына жаққа жалғайды да, сосын компрессормен давление беріп, сумен ба, аға? Давление сумен бересіздер ма? Сумен бермей ақ қояйық. Воздухпен ба? Воздухпен берейік. Ертең су қатып қалатын болса, тағы да бәлесін айналады. Хорошо, хорошо. Міне, тұрған барлығы кетті. Кухня дайын. Так, идем дальше. Так, залымыз дайын. Правиламыз ровно тұр. Үшеуі тиіп тұр. Лазермен тоже, обязательно лазермен істеу керек. Сол кезде мощь болады да. Сол, біздің вайб осындай. Мына жігіт немене, бәле, строитель болып кеткен ба деген сұрақтарға жауап берейін. Иә, строитель болып жүрміз қазір. Біздің вайб сондай. Негізі күшті вайб қой. Өзің үйіңді әйтеуір үйтіп бүйтіп жан жағын бір шетін жамап қойсаң да, өзінше бір рахат. Вот сондай. Міне, қазір үйдің алдын көрсетейін. Ондай тұз жоқ, міне. Міне, ондай алып жатқан тұз жоқ. Почему-то үйдің артында. Вот. Чао.